Астанадан сөйлеп тұрмыз, армысыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қазақ тарихында қазақ ұялатындай дәнеңе жоқ деген еді. Шығар күндей шындығы осы. Бірақ сонау арғысы ғұндардан, сақтардан басталатын ел тарихын түгендеуде біз қаншалықты ұқыптымыз, қаншалықты тиянақтымыз. Бүгінгі заман сауалымызды біз тарихшы Бүркітбай Аяғанға қоюды ұйғардық. Сіз не дейсіз? Тарихтағы тиянақтылық туралы не айтасыз? Енді бұл өте маңызды қағида. Өте маңызды қағида, себебі шынында да өзі біздің қазақтың тарихы өте бір бай тарих. Және шынында біз ұялатын ешқандай бір жағдай жоқ та. Көне сақтар, көне үйсін, көне қаңылы, көне ғұн, көне түркі, алтын орда, ақ орда, көк орда, қазақ хандығы осылай бір өзі жүйелеп келген тарих қой. Және ең қызығы көне заманда осы біздің түркі халықтары сонау тынық мұхиттан Дунайға дейін жер ұстап тұрған. Керемет батыр халық болған. Көптеген ұлы мемлекеттермен, мысалы Рим империясымен ғұн заманында, Византиямен, кейініректе мынауға еуропалық мемлекеттермен, Ресей мемлекетімен, Осман түркілерімен кәдімгі қарым қатынаста болған. Керемет ұлы хандар мен билер болған. Жалпы мына қазақ қоғамының жалпы мен байқауымша құлдырауы 18-19 ғасыр. Неге? Оның негізгі себебі менің ойымша мынау Еуропа халықтары, Еуропа елдері жаңағы бұрынғы батырлық заманнан олар кәдімгі жаңа технология, завод, фабрика, ғылымға бейімделсе, біздің қазақ қоғамы ескі бір дәстүрлі, тым архаикалық жағдайда қалып қойған сияқты. Сондықтан 19 ғасырда еуропалық мемлекет қазақ мемлекетінің шекарасына келген кезде біз әлі де болса өте бір әлсіз халық болып қалды. Бірақ ол ұялған емес. Сол кездің өзінде мысалы айталық колонизацияға қарсы шыққан жаңағы Сырым Датұлы сияқты, Кенесары Қасымұлы сияқты, Исатай Тайманов сияқты керемет батырлар болды. Бірақ біз технологиялық жағынан ұтылдық бұл уақытта. Қару жарақ мысалы, темір жол, өндірісті пайдалана алмадық. Өзіміздегі бар кен байлығын пайдалана алмадық. Соның арқасында біз тарихи жалпы қазақ қоғам менің ойымша 18-19 ғасырда ұтылысқа ұшырады. Бірақ біздің бағымыз айталық Ноғай ордасы сияқты басқа бір көптен бір өріліп кеткен халықтар мемлекеттер сияқты емес, қазақ ел болып ұлт болып сақталып қалды. Бірақ біз дегенмен басқа елдің колониясы болуға мәжбүр болдық. Ол тарихи шындық. Жалпы мына біздің мемлекет тарих институты қазіргі заманды зерттейтін институт. Айталық өзі қазақстанда 4 тарих институты бар ғылыми зерттеу. Көптеген кафедралар бар. Шығыстану институты бар, археология институты бар, тарих және этнология институты бар. Шоқан Уәлиханов атындағы біздің институт негізі қазіргі заманмен айналысады. Қазақ тарихы 1991 жылдан басталады деп бір тарихшы айтқан емес. Бұл қазіргі заман тарих әрине тәуелсіздік алғанымыз 1991 жыл. Оның алдында жаңағы кеңес дәуірі болды. Оның алдында Ресей империясының заманында жаңағы айталық қазақ ол кезде колония болды ғой. Яғни ол тарихта өте маңызды мәселе. Бұл арада тарихшылар арасында кәдімгі ешқандай дискуссия жоқ. Көне заман айталық. Көне дәуір, ортағасылық кезең. Одан жаңағы ортағасылық кезең өзі бөлінеді жаңағы алғашқы соңғы сатыс дегендей. Сосын 18-19 ғасыр бар жаңағы қазақ хандығының қалыптасқан кезі бар. Қазақстан тарихшыларының арасында айталық Қазақстанның қазақ мемлекеттілігі туралы, біздің тәуелсіздік туралы ешқандай бір тіпті дискуссия жоқ деп айтуға болады. Ол біз үшін белгілі жағдай. Оны ғылыми тілде аксиома дейді. Ғылыми тілде. Бірақ мүмкін сіз айтқаныңыз дұрыс болар, енді елге жетістіру туралы. Енді журналистер тезірек сөйлейді ғой тарихшылар алғанда. Тарихшының әрбір сөзі байыпты болу керек. Біз тарихшылар, тарих мамандар сияқ дәуірінен бастаймыз да біз мемлекетімізді. Енді осы мемлекеттілік болмаған деген уәжді келтірушілердің көп айтар тұсы бұл жаңағы шекара болмады деген желеуді келтіреді. Енді шекара көшпенділерде
ары бер көшіп жүргенде ол нақты бір делимитация, демаркация деген мәселе ол мынау заңды түрде, мынау юрисдикция деңгейінде енді ол шешілмегені бар. Бірақ дегенмен сол мемлекеттілікті тек шекараға ғана тіреп қою бұл дұрыс па жалпы? Біз мына мемлекеттік классикалық кәдімгі қағидасы бар да, оның бір әрине мемлекет болу үшін оның шекарасы болу керек. Айталық, қазақ қоғамын көшпенді деген сөзді сіздер байқап айтыңыздар. Бұл сырттан келген термин. Қазақ өзін көшпенді деп айта береді. Бұл да стереотип қой. Е, соның әгі номад деген сөз бар ғой жаңа. Номад көшпенділер қоғам деген ол ғылыми тұрғыдан қарағанда номад деген өзі қайда барарын білмейтін тайпаларды айтады. Бұл негізі Африка тайпасына қарсы пайдаланған терминдер ғой. Адам ретінде номад деген ол да бір әгі ұйықтай алмайтын, ұйқысы қашқан біреуді айтады да. Сіз оны дәл бүгін эфирде айтып отырсыз ба, әлде бұнда да бұрыннан алдында да талай айттыңыз? Бұл айтылған әңгіме. Бұл айтылған әңгіме. Тек ана еуропалық жалпы енді 19-шы ғасыр жаңа айтып кеттік қой, 18-19-шы ғасыр Еуропаның даму кезеді. Сол кезде тарихта бұлар қатты дамыды, бұлардың кәдімгі евро орталықтық бір концепциялар болды да, соның арасында бізге жаңағы көшпенділер жабайы, жүрген жерін білмейді, жаңағы ұшқан жерін, қонған жерін таба алмас деген сияқты әртүрлі ойлар болғаны рас. Бірақ мысалы мен таңғаламын, біздің солтүстікте Ресей империясы, Ресей, олардың өздері көп уақытқа дейін сол шекараларын білмеген сияқты. Жалпы классикалық түрде шекара деген ол мына 19-шы ғасырда қалыптасты. Ол кезде қазақ даласы негізі Ресейдің құрамына кіріп кеткен кез болатын. Ал біздің мемлекет туралы айтсақ, Қасымның мысалы сарайшыққа баруы, Ақназардың кезінде мына Сібірмен сол кезде жалпы мына қазақтың этникалық территориясы бар ғой. Атырау мен жайық өзені ғой енді. Еділ мен жайық, одан мына Алтайдың арасы. Солтүстік омбының түбімен Ташкентке дейін жалпы мына біздің шекара өзі мына Ақназардың еңбегі, Қасым Ақназардың еңбегі. Ол яғни 16-шы ғасыр. 16-шы ғасыр біз өзіміздің шекарамызды білген елдердің біріміз бір. Екіншіден жалпы қазақ мемлекеті қалыптасқанда бірден орталықтанған мемлекет. Оны централизованный государство дейді да. Ана Жәнібек пен Керей құрал ғой. Сол кезде мысалы өзі мына қазақ мемлекетінің өзі бірден бір орталыққа бағынған мемлекет болатын. Бір жүйемен жүретін жа. Билік жүйесі бар, батырлар институты бар, жыраулар институты бар. Бұл бір феномендік жағдай да жаңағы. Сосын осыншама үлкен жерді ұстау үшін ол мемлекетті мықты болған болу керек еді. Жағы тілімізді, ділімізді, түрімізді қазақтымыз болмайды бірінен бірі, ол бекер емес. Яғни біздің мемлекеттік институттарымыз өтті бір жақсы даму сатысында болған деген ойдамын. Өзі мынау күшті мемлекет тарихты өзі бағындырып отырады. Бұл математика емес, химия емес қой. Кеңес дәуірінде жалпы тарихын олар қолына алып алған. Содан қарсы сөйлеген, небір келіспеген, небір батыл айтқан адамдар, тарихшылар не атылған, не түрмеде шіріген. Айталық, мына Бек Сүлейменов деген тамаша тарихшы болған, Ермахан Бекмаханов жақсы білесіздер, Петр Галузы деген тарихшы болған. Солардың осы үшеуі сотталған мысалы. Тек жазған кітаптар үшін. Мен мысалы архивте отырып көрдім, Бекмаханов сотталғанда ол жаңа сұрайды тергеушіден, не үшін мені соттап отырсыңдар дейді, не үшін? Сонда мен дейді ешкімге қол тигізген жоқпын дейді, қатты сөйлеген жоқпын дейді. Сонда айтатын жаңағы капитан госбезопасности айтады, біз сізді соттап отырмыз дейді, себебі сіздің кітаптарыңыз дейді болашақта ұлтшыл ғып қазақ тәрбиелеу мүмкін деген сондай бір не қойған обвинение дейді ғой жаңағы. Айталық, кеңес заманда айтатын жаңағы әбілқайыр хат жазған екен 1730 жылы 31 жылы апарып тапсырған екен Анна Иоанна, қатын патша дейді қазақтар, оны хат берген екен деген сияқты. Ол рас, хат жазылған, бірақ қазақтың даласы мысалы Ресей қосылуы ол хатқа қараған жоқ. Мысалы жаңағы Соловьевіңізді, Ключевскийді, Карамзинді ешқайсысы әбілқайырдың еске алмайды. Неге? Мен соны таңғалатын. Оның себебі мынау 19-шы ғасырда мына Азия, бүкіл жалпы түгел Азия еуропалық дамыған елдердің жаңағы таяғына түсті. Қарап отырсаңыз сол кезде мына Индия, Ауғанстан сияқты елдер Ұлыбританияның кәдімгі меншігі болады да, Памир тауына дейін. Ал Памир тауының солтүстік жағын қарап отырсаңыз, қазір орталық Азия бар ғой жаңағы. Өзбекстан, Қазақстан, Түркіменстан, Тәжікстан, Қырғызстан қазір олардың барлығы Ресей империясының, күшейіп келген Ресей империясының кәдімгі колониясы болып кіреді. Яғни менің ойымша бұл Қазақстанның Ресейге кіруі үлкен бір геосаяси ойлардың нәтижесі болған жағдай.
Олар да Әбілқайырдың хатына қараған ешкім жоқ. Ресей күшейді. Күшейді, олар өзінің шекарасын тынық мұхитқа дейін кетті, Сібірді басып алды. Одан Польшамен олар жауласа бастады, Қырымға тиісті. 1780 жылы Қырымды басып алды олар. Ал дәл сол кезде, мысалы, әсіресе мынау 19-шы ғасырда қазақ даласын ауыз салды да, 1853 жылдары мынау Верный қамалын салады ғой жаңа. Сонымен қазақ даласы жалпы өзі еніп бітті деп айтуға болады. Ал 1861 жылы Шәуешек келісімдегі болған Қытай мен Ресей империясы арасында. Сол бойынша қазіргі мына біздің шығыс Қазақстан Талдықорған Алматы облысы шекарасы бекітілген. Енді бұл жаңағы отарлану, колония болу, бұл тарихи одан қашып құтыла алмайтын факт. Қазақ тарихында ұтылған жеріміз қайсы? Біз осындай империяға айналатын тұста қай жерден мүлт кеттік деп ойлайсыз? Осы сұрақ бізді қинайды тарихшыларды. Біз өзіміз кәдімгі әңгімелеріміз көп қой жаңа, содан айтамыз қай жерде біз ұтылдық деп. Мен ойлаймын, біз ұтылған кезіміз мысалы Алтын Орда ыдыраған кездегі Ақсақ Темірдің, Тоқтамыстың, Едігенің үшеуі де қазақ тарихына қатысы бар адамдар. Үшеуінің қырылысы, үшеуінің қырылысының нәтижесінде Алтын Орда құлады ақыры. Алтын Орда кейін жаңағы Ақ Орда пайда болады, жаңағы Көк Орда, Ноғай Ордасы деген сияқты Қазан, Қырым хандықтары пайда болады ғой. Екінші біздің сол ойлаймын, жалпы қазақтың арасында қырқыс болған емес ешқашан. Басқа ұлттар сияқты емес, біздің қазақта біз оны руаралық, не бір тайпаралық ешқашан қырқыс болған емес. Жеріміз мол, халқымыз кәдімгі бір өте бірін-бірі жақсы басқара білген. Осыншама жерді ұстап тұрды ғой. Әлсіз мемлекет болса осыншама жерді ұстар ма еді? Бірақ мынаға айтайын деген мынаға әңгіме, біз Еуропа жаңағы технологиясын дамытқан кезде біз ғылымды дамытпай тұрып қалдық. Негізгі үлкен бір мүлт кеткен жер осы ма деген ойдамын. Үшінші мәселе, біз демографиялық жағынан біз әлсіз қалдық. Мен таңғаламын жаңағы мына көрші орыс халқы бар даму демографиялық керемет тездесіп отырды. Бар маңайында жаңағы финно-угор тайпалар дейді, мордва, удмурт, басқа тіпті татарға дейін қосып алып отырды, және неміске дейін қосып алды құрамына. Ал қазақтың сол кезде қарап отырсаңыз демографиялық өсуі онша емес. Тіпті 18-ші ғасырда 1730 жылдары санақ бойынша 1730 жылдары 1,5 миллиондай ғана қазақ бар екен. Біздің бір ұтылған жеріміз санымыз аз болды. Осынша үлкен жерде біздің санымыз аз болды. Орыс тарихшысы Николай Карамзин Ресей мемлекетінің тарихы сияқты концептуалды еңбек жазғаны бар. Иә, «История государства российского» деген кітабы бар. Көп тарихшылар өзінің жаңағы ұстанымын осы іргелі еңбектен алады. Ол да жасырын емес. Ендеше осы бір концептуалды еңбек сияқты қазақ тарихшыларына бағдар беретін, бағдар болатын, нұсқа болатын бір іргелі еңбек қашан жазылады деп ойлайсыз? Енді Карамзиннің жазған кітабы, жалпы жаздыру үшін ол үстіне татар болған. Карамурзин. Орыстанып кеткен татарлар ғой. Оны жаздыру үшін арнайы жағдай жасаған, ол кісі арнайы отырып кәдімгі барлық жұмыстан босап кітап жазған. Енді қазір көзіме барғанда тапсырыспен. Сондықтан ол кітаптың негізгі мәселесі мынау орыс мемлекетін ақтар жазады да, саясатын. Біз мысалы оның кезінде әр мемлекет өзінің саясатын ақтап жазады ғой. Дегенмен енді ғалым объективті болу керек қой. Сондықтан мысалы ол кітаптан біз айталық өзімізге ұнамсыз жерді біз көріп тұрмыз, көреміз, оны айтып тұрмыз. Ал енді жаңа сұрақтың екінші жағы, қазіргі Қазақстан тарихшылары ондай кітап жаза ма деген сұрақ өте орынды. Қазіргі кезде оны бір адам жазбайды, қазіргі заман дамуы сондай. Коллективтер жазады, ұжымдар жазады. Дәл қазір мысалы 10 томдықты Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты басқарып отыр. 10 томдық жазылып отыр. 20 кітап болып шығайын деп отыр. Оған Қазақстанның бар тарихшылары соған кіріспекші. Онымен қоса жаңағы арнайы оқулықтар жазылып отыр. Оған мысалы осы мемлекет тарих институты бар. Сосын белгілі ғалымдар қатысып отырады. Олар дайындап отыр, кітап жазып отыр. Сонымен қоса өте бір маңызды мәселе қазіргі тарих деген кезде, айталы жаңа сіз айтып отырсыз ғой карантинде, ол кезде мысалы археология дамымаған, антропология дамымаған. Қазіргі кезде жазғанда мысалы археология, антропология деген тарихтың өзі бір бағыттары бар. Онымен қоса мына популяциялық генетика дейді. Бұл медицина мен тарихтың қиылысқан жері. Бұл керемет бағыттар. Ол әгі тіпті ұлттардың шыққан тегіне дейін зерттеуге болады.
бұл өте бір маңызды не. Одан кейін жаңа қазіргі кезде айталық, көптеген біз шетелде шығыватқан құжаттарды қосып іске асырмақшымыз. Айталық, қазақ қоғам туралы бұрын, жалпы Қазақстанның өз тарихы ғылымы 20-шы ғасыр қалыптасқан 20-30 жылдар. Кезін бастан Тынышбаев, одан Санжар Асфендияров, бірақ олар атылып кетті де. Ал сосын 40-шы жылдары Мәскеуден келген Анна Михайловна Панкратова, Вяткин бар, Михаил Парфич. Сосын біз Қазақстан жағынан Ілияс Омаров қатысқан, Ермахан Бекмаханов болған, Саид Мұханов қатысқан, Бейсебай Кенжебай қатысқан. Солар «История Казахской ССР» деген кітап шыққан, қызыл кітап. Ол өртіліп кетті. Ол өртеп жүрген. Ана Бекмаханов сотталған кезде ол кітапты жаңағы жоқ жүрген де. Ал қазіргі кезде мысалы біз сол кемшіліктерді солармен санасып отырып қазіргі заманға сәйкес кітап шығаруымыз керек. Сосын архив дегенде біз тек қана айталық бір елдің архиві емес. Біз мына көне парсы елі біз туралы не деді, көне Қытай не деді, көне араб елдері не деді. Сондықтан біз оларды қазір зерттеп отырмыз. Яғни кеңес дәуірінде тарих ғылымы кең ауқымда дамымады деп ашық айта аламыз. Біріншіден, екіншіден ол кезде негізгі ғылымды тарихтың ғылымдарын Мәскеуде отырған директивалық түрде дамитын. Ол кезде саяси бюроның мүшелері бар. Саясат араласқан жерде сонда директива болады ғой. Болады. Біздің тарих ғылымында әсіресе бұл өте қатты әсер еткен жағы. Қазіргі заманда бізге ондай арнайы ешқандай директива ешкім беріп отқан жоқ. Сондықтан тарих ғылымы қазір өз қалпына дамуы келді. Жаңа Бекмахановтарды жақсы тілге тиек еттіңіз. 30-та сондай қыспақ көрген заманда осындай еңбек туды. Келесі жылдары кітаптар оқырмандарға жетер деген ойдамын. Жұмыс кәдімгі жедел жүріп жатыр. Бірақ оны шулатпай ақырын ғана жұмыс істеп жатырмыз да. Шулатып қажет жоқ. Бірақ мен сіздің мына сыныңызбен айтылған қосыламын қай жағынан. Мүмкін болғанша тезірек қазір біз мынау жастарға арнайы кітаптар жіберіп, арнайы мына оқуға ыңғайлы. Тек қана ғылыми емес, ғылыми кітапты көп адам оқи бермейді. Тіпті студенттеріңіз игере алмай қалуы мүмкін. Ал жаңағы енді батыс елінде комикс дейді, ол біздегі күлкілі жағдай емес. Комикс түрінде. Мынадай кішкентай кітаптар арқылы жазып елге жеткізіп жіберуіміз керек деген ойдамын. Бірақ басқалар жұмыс істеп жатыр ғой енді. Керекті кітапты мен ойымша қазір адамдар табады іздесе. Жалпы кітаптар шығып жатыр. Тым жаңағы ештеңе жоқ деп айта беруге болмас. Бірақ тарих деген өзі бір керемет. Шеті көрінбейтін ғылым. Тарихшы Арнольд Тойнби 21 өркениетті жұптаған болатын, классификациялаған болатын. Бірақ соған түркілер өркениетін кіргізбегені туралы бүгінгі тарихшыларымыз көп ой қозғап жүр. Енді бүгінгі таңда түркілер өркениетін сол классификацияға енгізуге талпыныс жасап жатыр. Дей тұрғанмен қазақ тарихшыларының осыған қосар үлесі қандай деген сауалдың реті келіп тұрған. Жалпы Қазақстан тарихшылары Арнольд Тойнбиге ренжімеу керек. Бірінші еңбегін оқу керек. Еңбегінде ол қазақ атты тайпалардың Бағдатты алу туралы, Ақсақ Темірдің мемлекеті құрылған туралы, Ақсақ Темір бізге қатысы бар. Түсінікті жағдай ғой енді. Алтын Орда туралы көп айтып кетеді. Бірақ мен таңғалатын бұл түрік деген сөз асып айтылады. Неге? Содан ойлаймын, жалпы бұл өмірінде түркі ғалымдарымен жақсы араласқан. Бір кезде Стамбулда тұрған өзі, жаңағы Арнольд Тойнби. Мен ойлаймын, ол кезде мына әлгі Европада түркі халқына деген мұсылман халқы ретінде бір жек көрінішті евроцентристік көзқарас. Бір көзқарас болды. Содан айтпай кетті ме деп ойлаймын. Екінші жағдай, мана айтып кеткен әңгімеге тіреліп тұр да, жаңағы 18-ші ғасырдан кейін жалпы түркі этносы, супер этнос. Жаңағы Тынық мұхиттан Дунайға дейін тұрған түркілер дедік қой. Мүлдем неден тарихи арена кете бастайды. Біразы жойылып кетті, мемлекеттен айырылды, ассимиляция түсіп кетті, бұрынғы шаруашылығы төмендеп кетті. Сондықтан олар сол түркілер өркениет деген терминді сол әдейі пайдаланбады ма деп ойлайды. Не жек көрді, не түркілерден ештеңе шықпас деген ойда қалды болған сияқты. Жаңағы Бисмарктың тағы да айтатыны бар ғой, тарихты жеңген мемлекет жазады деп. Осы Арнольд Тойнбидің осы түркілер өркениетін кіргізбеуінің астарында осы ой жатқан жоқ па деп ойлаймын. Мүмкін, мүмкін. Бірақ қазақ туралы және жалпы мынау әлгі татар туралы, алтын ұры туралы, мына орта азиялық жаңағы Ақсақ Темір туралы енді
Арнольд Тойнбе бірінші жазады, ана «Постижение истории» деген кітабы бар, сонда ол қайта-қайта осы тақырыпқа келіп кетеді. Келер ұрпақ 30-50, енді 50 жылда ел жаңа дейді ғой. Сол заманда сіз туралы не айтады деп ойлайсыз? Тосын сұрақ екен жаңағы. Мен бір былай деп ойлаймын жалпы. Қарапайым қазақтың бір қара баласы қолына келгенше ғылыммен айналысып жатыр деп ойлаймын да. Телевизияның өзі де таспаға түскен тарих. Бүгінгі мейманымыз тарихтағы тиянақтылық, жүйелілік туралы осылайша ой өрбітті. Ал сіз не дейсіз? Есен саулықта жүздесейік.